Contact with the test. One, two, three, four, five, four. Roger, you're loud and clear here also. Отбасы деген, былай айтқанда, болашаққа үлкен қадаммен қарау керек. Ол менің ойымша, просто так үйленіп тастауға да болмайды. Ол тем более мәңгілік өмірінде қасындағы жарын кішкене бір дұрыс көзбен қарап, ойымша, сол адам екі нәрседен қателеспеу керек. Біреу мамандық таңдау, дұрыс мамандық таңдау, екінші жар таңдау. Сол мен ойлаймын, жарымды дұрыс таңдадым деп. Мен болашақты жалпы өзім де былай мечтательмін, 5 жыл, 10 жыл алға жүретін. Енді Алла қаласа, сол алға қойған мақсаттарыма жетіп, енді 5-10 жыл болсын, енді ойлаймын, жақсы нәтижеге жеткіземіз деп. Енді қазір бір бас, екі бас болып жатыр, болашақта бұйырса, сол Әйгерім екеуміз сол алға қойған мақсаттарға қол жеткіземін деп ойлаймын. Жоқ, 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 қыдырып қалды да, сол жері ма деп едім. Иә, деді ғой. Жоқ, басында мен ол кісіні уже көп жыл танимын, бірнеше жыл танимын. Басында ұнағаны, жақсы адам, семьясына жақсы қарайды деп ойлап жүретінмін. Қарамайды. Жоқ, семьясына жақсы қарайды, өзінен кіші бауырларына қамқор, сол жағымен басынан ұнады. Ну, мен үшін мен өзім үшін махаббат деген ол бір адамды ұнатып, сол адаммен бас қосып и сол адамға қамқор болу, ол адам алға жүруіне көмектесу, балалы шағалы болу, ол адамды ұнату. Неге талай жылдарды жоғалттық? Бекер кетті қаншама көп уақыт, адастырды бақыт, біздер мұңға баттық. Неге сонша сүюге қорықтым? Шын сүйгендер бақытты, соны ұқтым. Сұлуым, көріктім, сен маған жолықтың. Сүйгенім боп жазылғансың менің бағыма, енді мені жалғыз қалдырма. Тәңірге мен шүкір еттім бүгін тағы да сенің барыңа. Біздің сезімнің мәңгілік екеніне мен сенгім келеді. Сенің жанарыңнан шынайы махаббат маған керегі. Жүрегімді бергім келеді, бақытыңды көргім келеді. Шын сүйемін тек өзіңді, себебі мен сүйгендей сүймейді сені ешкім. Бұл махаббат сезімге себеп, шын ерекше бөлексің, сен маған керексің. Сен сезімді тербеткен ән едің, бір өзіңсің жүректің жан емі. Ғашығым, әдемім, сен менің әлемім, сүйгенім. Аударып. Екеуміз танып, ресторанға барып, 50 на 50 төледік, содан кейін өзіне. 50 на 50 төлеуге келіскен жоқпын ғой. Біздің сезімнің мәңгілік екеніне мен сенгім келеді. Сенің жанарыңнан шынайы махаббат маған керегі. Жүрегімді бергім келеді, бақытыңды көргім келеді. Шын сүйемін тек өзіңді, себебі біздің сезімнің мәңгілік екеніне мен сенгім келеді. Сенің жанарыңнан шынайы махаббат маған керегі. Жүрегімді бергім келеді, бақытыңды көргім келеді. Шын сүйемін тек өзіңді, себебі. Запись кетті, ал киношный качество. Басқа жаққа қараймыз кішкене. Бок. А. Давай, серьезно болу керек план ше. Серьезно, батырлар ғой баяғы заманның. Давай, кеттік, қараймыз. О, жүреміз енді. Аха, болды. Давай, бала келеді. Ал жігіт келді, наглый. Ой, ондай наглый болмайды. Кеттік. Жоқ, сіз «Ө, ө» десеңіздер, біз мына жақтан дубляж жасаймыз. Біз екеуміз таныстық. Біз бер жағынан сіздің дауысыңызбен дубляж жасаймыз. Так что, естественно, айтып ше. Сіздің ойыңызша, махаббат деген не? Ема, оны қоймай. Интервью бітті ғой. Махаббат жоқ, махаббат айтпай ақ қойшы. Ема, мен балдардың бары бәрін прикол ұстадым да, ертең маған айтады: «Ема, подкаблучник», — деп шығады ертең. Үйленгенде бәріне прикол ұстадым. Будь моим огнем или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии.